Уақыт белдеуінің өзгеруі намаз кестесіне де әсер етеді. 1 наурыздан бастап 3 мегаполис пен 12 облыстағы уақыттың 1 сағатқа артқа жылжуынан сәздеге жығылу уақыты өзгермекші. 29 ақпаннан 1 наурызға қараған түні сағат түнгі 12:00-де Астана, Алматы, Шымкент қалалары, сондай-ақ Абай, Ақмола, Жамбыл, Жетісу, Қарағанды, Қостанай, Павлодар, солтүстік Қазақстан, Түркістан, Ұлытау және Шығыс Қазақстан облыстарында жергілікті уақыт 1 сағатқа артқа жылжиды. Осылайша Қазақстанның барлық аймағы 5-ші сағаттық белдеуге орналасады. Сол себепті 29 ақпан күні кешкі сағат 22:00-ден 1 наурызға дейін бірқатар деректер базасында техникалық жұмыстар жүргізіледі. Яғни осы аралықта ЕГОВ КЗ электронды үкіметі, ЕГОВ Мобайл мобильді қосымшасы, Е-өтініш электронды өтініштер қызметі, техникалық бақылау бірыңғай ақпараттық жүйесі және ұлттық ақпараттық технологиялар жүргізетін басқа да ақпараттық жүйелер мен мемлекеттік дерек қорлар уақытша қол жетімсіз болады.